Енді жалпы бұл дуалау сейхір мәселесі ғой. Жалпы сейхір бұл шында бар дүние болып табылады. Шында бар дүние, бірақ шариғатта оның күнәсі өте ауыр. Оның күнәсі өте ауыр. Құранда Алла Субханала Тағала мысалы бізге екі періштенің қиссасын баяндап берді. Харут, Марут деген. Кезінде сейхіршылар көбейіп кетті. Адамдар пайғамбардың мұғжизасы мен сейхіршінің көрсетіп жатқан сейхірін ажырата алмай қалған кезде, Алла Тағала соны ажырату үшін ғана періште жіберді. Және ол екі періште адамдарға сейхірді үйретіп, мынау сейхір бұл мұғжизадан мына нәрселермен ерекшеленеді деп үйретіп болған кезде, артынша айтты: "Иннама нахну фитнатун фала такфур". Бақара сүресінде келеді. Біз сынақ үшін жіберілдік, фала такфур. Кәпір болма деді. Аяттың тәпсірінде, яғни осы сейхірді пайдаланып, жүзеге асырып, адамдардың арасында әлгі ыстпа, суытпа дейді, адамдардың арасын суыту, немесе бір-біріне жақсы көрдіру секілді осындай іс-әрекеттерді жасап, кәпір болып кетпе деді. Сейхірмен айналысудың ақыры діннен шығуға алып келеді. Ол үшін де бұл өте ауыр күнә Алла Тағаланың алдында, және сейхіршылардың жазасы Ханафи мазабында өте ауыр күнә болып табылады. Яғни олардан тіпті тәубе ету де талап етілмейді дейді. Тәубе ету талап етілместен бірден оларға шариғатта жаза қолданылады. Неге? Себебі олар адамдардың арасын бұзушы адамдар болып табылады. Өкінішке орай қазіргі таңда бұл нәрсе біздің елде де тарап жатыр. Суретін алып барады, оқытады, басқа қылады, арасын бұзады. Осының себебімен қанша отбасылар ойран болып жатыр. Шариғатымыз сол үшін де сиқырды қаралаған және оған қатаң тыйым салған.